Армағайын эфирде елмен жер хабары. Біз бүгін Көксу ауданындамыз. Бұл ауданда Қазагросервис деген шаруа қожалығы бар. Дәлірек айтсақ, жылыжай шаруашылығы. Бұл жерде жылына шамамен 70 тоннадан астам жеміс жидек көкөніс өндіріледі. Гүл өсіреді, қияр, қызанақ секілді көкөністерді өсіреді. Бүгін осы шаруашылықтың жұмысымен танысамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Светлана, енді сіздің жылыжай шаруашылығыңызда бірнеше өнім түрлері бар екен. Көкөніс бар, гүл бар екен ішінде. Біраз жыл болып айналысқандарыңызға қазір қалай өнімділік жоғары ма? Өсім бар ма? Деңгей қалай қазіргі? Біз енді шаруашылықты 2014 жылдан бері қолға алдық. Алға жер телімін алдық. 2015 жылы тұңғыш жайылымымызды салдық. Онда бірінші болып қияр өсіруді бастап кеткен болатынбыз. Көкөніс өсіруді бастадық. Ал қазір енді біздің сондай екі үлкен жылы жайымыз бар. Жалпы көлемі 2000 шаршы метрді құрайды. Бүгінде сол қияр өсіреміз. Көк пияз өсіреміз. Құлпынай шаруашылығында қатар алып келеміз. Сондай ақ көктем кезіне гүлде өсіреміз. Оны осы қаламыздың абаттандыруына пайдаланамыз. Өндірістік қуаттылығына келер болсақ, біздің жылыжайдың әлеуеті жылына 70 мың тонна көкөніс өндіреді. Мысалы, былтырғы жылы бірінші жылыжайымыздан 1,5 мың тонна құлпынай алған едік. Биыл құлпынай өсіретін аумақты әлдеқайда үлкейттік. Көреміз енді. Қазір мұндай оның үш түрі бар. Атап айтсақ, құлпынайды сол хиан дейтін түрі бар. Бұл кореялық құлпынай. Мағынасы қыстың хош есі деген сөзге саяды. Бұл құлпынай түрі өзінің тіл үйретін ерекше тәттілігімен, сондай-ақ ерекше хош есімен дараланады. Бұдан бөлік тағы бір ерекшелігі суық температурада да өсе береді. 13 градус суықта да жайқалып тұратынын ерекше айтуға болады. Жылы жайдың ішінде қосымша жарықты қажет етпейтінін де атап өткім келеді. Бізде тағы мурана дейтін құлпынайдың түрі бар. Альбион дейтін құлпынайды да өсіріп отырмыз. Осылайша жылыжайда құлпынайдың үш түрі бар. Енді қиярға тоқталсақ, Нидерланды елінің Сименис атты фирмасынан өзі тозаңдана беретін қияр алып өсірудеміз. Биыл алғаш рет осы тұқымды алдық. Бақылап отырмыз әзірге. Көктем күздік жылыжай шаруашылығына қолайлы бұл сорт. Бізге ыңғайлы болып тұр. Өндірістік жылыжайдағы қиярлардай сабағы ұзын емес, қысқа келеді. Өнімділігі жоғары екен, өнімді үзбейді. Өнім беруінің тұрақтылығын ерекше айтқым келеді. Көк пияз бар. Оны енді жайырақ отырғызамыз. Пияздың екі түрін өсіреміз, оларды да көрсетуге болады сіздерге. Мұндағы жылыжай шаруашылығының негізгі бағыты әрине қияр. Бұл қиярды өздеріңіз көріп отырсыздар. Бірнеше түрін өсірген сол 2015-2016 жылдардан бері Бьорн, Артист, Маша деген секілді қияр түрлері өсірілген. Бұл енді негізінен бұл қиярлар Голландиядан екен, Нидерланды жерінен келген. Міне, өздеріңіз көріп отырғандай. Мына түрі міне осы биылдан ғана бастап, бір жыл ғана болған екен. Өсіріп атқанына тәжірибелік түрде өсіріп атырмыз дейді осы жылыжай басшылығы. Өзі тозаңданады, басты ерекшелігінің бірі өзі тозаңданады. Мына жақын жердегі омартадан аралар келеді екен. Мына жерде қазір түсірілім барысында түсірдік, байқасаңыздар. Бірақ негізінен бұл қиярдың түрі өзінен өзі тозаңданады. Бұл басты ерекшелігі. Одан кейінгі бір ерекшелігі өте дәмді келеді екен. Мына тұтынатын адамдар өте сондай жоғары бағалайды. Нарықта бәсі жоғары. Және ең басты ерекшелігі әрине азық-түлік қауіпсіздігі деп жатады ғой. Экологиялық тұрғыда өте таза. Міне қазір сіздердің көзіңізше жумай өсіріп тұрған шабағынан үзіп алдық та, қазір міне жеп көреміз. Керемет. Өте дәмді. Жума жебеуге әрине кеңес бермейміз, дегенмен біз түсірілім барысында осы сіздер үшін, арнайы телекөрермендер үшін өстіп, бұл өнімнің дәмін татып көрейін дедік. Жалпы жаман емес.
Здравствуйте. Как вас зовут? Александр. Александр, очень приятно. Саша, чем вы занимаетесь в данный момент? Формировкой огурцов. Формировкой огурцов. Да. Өнімді ұзағынан алу үшін осында жұмыстарды істейміз. Қазір күн қысқа, күн райы да салқындап барады. Қиярымыздың сабағы мықты болу үшін осылай артық жапырақтарын жұлып, тазартып отырамыз. Сол кезде жеңілдейді. Осының арқасында көкөніс күздің аяғына дейін өнім беруі мүмкін. 90 айында қияр өсіп тұрған орынға құлпынай отырғызамыз. Яғни, қиярдың орнын тағы да пайдаланамыз. Қарашада қиярдың соңғы өнімін жинап аламыз. Сол 90 айында отырғызылған құлпынай сәуір мамырда толық піседі. Сол кезде де жинауды бастаймыз. Жақсы, көрсетейін. Міне қиярлар өсіп тұр. Сабақтан осылай қияр өсіп тұр. Көріп тұрсаңыздар, бас артық жапырақтары да жағаласып өсіп шығады. Біздің міндет соларды жұлып тастау. В апреле, в мае месяце уже клубника получается. Сөйтті, Александр, қазір со формировкаңызды көрсетіңіз, қалай жасайсыз? Ну, здесь вот они, огурцы. Қиярдың өсіп жетілуіне бөгет келтіретін осындай артық дүниелерін алып тастап, көкөніс сабағының емін-еркін өсіп, боялуына көмектесу керек. Әйтпесе болмайды. Міне қиярдың жанында осылай өсіп шығады бұлар. Бұларды алып тастасақ, бүкіл нәрдің, құнарлы заттарының барлығы қиярдың өзіне кетеді. Енді қалай өсетінін, пісетінін күтеміз ғой. 90 граммға дейін барады. Жалпы стандарт бойынша 120 граммға дейін салмақ қосады. Сол ортақ көлемі 100-120 грамм аралығында болмақ. Одан артық ұстамаймыз. Жалпы жинап аламыз. Міне жұлып көрсетейін сіздерге. Бұл стандарт. Базарға баратын стандартты қиярлар. Осылай деуге болады. Тұтынушыларға жіберетін өніміміз осындай көлемде. Сондай-ақ тұтынушылардың сұранысына қарай қазір кішкентай қиярларды да жіберіп жатырмыз. Міне осындай қиярларға да сұраныс жақсы болып тұр. Қыстың азығы ретінде сақтап қоюға жақсы болғасын, осындай шағын көлемдегі қиярларды да алып жатыр. Салатқа да сұрайды. Қысқасы, біздегі сұраныс қазір жақсы. Красиво и смотрится. Это салат, ну и тоже мариновка пойдет. Қазагросервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде қияр гүлден басқа құлпынай өсіреді екен. Бұл жерде нарыққа күніне шамамен 12 келеден астам таза өнім жіберіп отырады. Не сондай көрсеткіштері бар, қазір сұрайық. Міне бұл жерде құлпынай отырғызып жатқан сияқты. Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Қалыңыз қалай, аманбыз. Жетісу телеарнасына келіп отырмыз. Мынау енді көріп отырғанымыздай құлпынай ғой деймін. Иә, құлпынай. Бұл жеміс жидектің неше түрі өседі сіздерде? Бізде де үш түрі өседі. Үш түрі? Иә. Мурана, Альбион, Сәнян. Енді аттарына қарасақ, шетелдік сияқты, иә? Біздің өнім емес қой деймін. Иә, иә. Бұл Сәнян дедіңіз ба? Мынау? Бұл Сәнян. Сәнян. Бұл қай жақтың өнімі? Кореянка. Кәріс, оңтүстік Корея ғой? Да. Бұның енді құлпынайдың қандай ерекшелігі бар? Неге өзіміздің отандық өнімді тұтынбаймыз? Бұның бір ерекшелігі болып тұр ғой? Бұның ерекшелігі, бұның дәмі жақсы болады, жаңағы өнімінің көп береді. Өнімділігі жоғары ғой? Шыдамды оның өзіне. Өзімді келеді? Өзімді келеді. Күніне шамамен неше келі жинайсыздар? Жақсы болып атса, күніге 12 килограмм береді. 12 килограмм деген ол жақсы нәтиже ғой? Иә. Күнде свежий жинаймыз таңертеңгісін. Бәрекелді. Енді бұл жұмыстарыңыз қазір не істеп жатырсыздар? Сіздер құлпынай отырғызып жатырсыздар, иә? Жаңадан бұл расада деп айтады ғой енді. Расада. Қазір енді біздерде расада отырғызып жатырмыз. Бұл расадамыз ертең январ, қаңтар айында береді өнім. Қаңтар айында өнім береді. Өнім береді. Бәрекелді. Бұл сонда шамаменен 3-4 ай ғой өсіп жетілуіне, дайын өнім беруіне дейін 3-4 ай уақыт кетеді, шамамен. Иә, иә. 3-4 ай қараймыз, сол январдан бастап өнім жинаймыз. Енді бұл жерде неше жылдан бері істеп жатырсыз, Надира, сіз? Мен бұл жерде 5 жылдан бері жұмыс жасаймын. Бәрекелді, енді біраз уақыт болыпты. Жалақыңыз қанша, егер құпия болмаса? Жалпы жұмыстың ретіне, жұмыс жағдайына ризасыз ба? Жұмыс жағдайына ризамын. Жалақым келісім мен айлық. Құдайға шүкір, бала шағама жетеді. Жағдайы жақсы бұл жердің. Жылдан жылға үлкейіп келатыр бұл жер. Келесі жыл тағы үлкейтеміз деп отырмыз. Енді қияр ләзі болса, қолдан келгенше осы жердің жұмысын үлкейтеміз деген ойдамыз. Жақын арадан бері қияр қосылды бұл кісілердің несіне, ассортиментіне. Қиярды биыл қостық, қиярды Құдай бұйырса, қиярды да келесі жыл көбейтеміз. Гүл бар, көк жуа бар бұл жерде, қыстай соларды
қараймыз. Құлпынайларыңызды енді мақтап отырсыздар. Бұл жердегі өнімді негізінен тұтынатын қай жақтың халқы? Түсінікті осы аудан, сосын Талдықорғанға кететін шығар. Көбіне Талдықорғанға жібереміз. Таң ертең свежий жинап беріп жібереміз. Көк жуанда свежий жинап беріп жібереміз. Еңбектеріңіз ретті болсын, ары қарай жалғастыра беріңіздер. Жылыжай оңтүстік кореялық жүйе бойынша істеп тұр. Жылыжай пленкасы деп аталады екен, мына көріп тұрсыздар. Жалпы жылыжай шаруашылығында әлемдік тәжірибеде поликарбонат материалдарын қолданады және әйнек. Бұл шаруа қожалығының басшылығы арнайы оңтүстік кореяға барып зерттеп осы жылыжай шаруашылығын қандай материалдар пайдалану керек екенін зерттей келе осы жылыжай пленкасына кеп тоқтаған екен. Оңтүстік кореяда біраз уақыттан бері тек қана осы материалды пайдаланады дейді. Неге өте үнемді, сондай құны да өте арзан, әйнекке және поликарбонат секілді материалдарға қарағанда әлдеқайда арзан дейді. Және басты ерекшелігі, мына көріп отырғандарыңыз, жылыжай пленкасы, яғни жаңа салафан секілді материал арнайы, бірақ салафан емес. Бұл күн нұрын, күн нұрының ішінде де жаңағы дәп осы өсімдікке, көкөніске, осындай құлпынайға, қияр секілді жемшідекке, көкөністерге керек ультрасәулелерді күннің нұрын ғана өткізеді екен. Оның және 98% өтеді дейді. Яғни күн нұрының 98% осы жылыжайға өтеді. Ішіндегі өсімдіктерге пайдалы сондай күн нұры келеді. Міне осындай шаруа қожалығының арнайы осындай оңтүстік Корея жүйесі бойынша жасап отырған жұмысы шаруалары. Бұл материал өте пайдалы. Енді байқап тұрғанындай, мынау топырақ емес, бір грунт дейміз ба, ондай да емес сияқты. Бұл қандай, бұл арнайы бір қабаты шығар, я, осы құлпынайлардың өсетін. Бұл жайлы не айтасыз, бұл қандай материал? Ну вот вы правильно заметили, что это не грунт, это не торф. Иә, сіз дұрыс байқадыңыз. Бұл топырақ емес. Шымтезек деуге де келмейді. Бұл кокос талшығымен толтырылған қапшықтар. Былай алып ұстап көрсеңіз, бұл өзінше бір қабат. Вирустар жоқ, мұндай қабатта біздің құлпынайлар өседі. Яғни, кокс талшықтары бар осындай қапшықтар құлпынай үшін өте қолайлы болып тұр. Осыған отырғызылғаннан кейін құлпынай тамыр жібереді. Ары қарай белгілі бір уақытқа дейін өседі. Мынау міне көрдіңіздер, тамшылап суару үшін қажетті дүниелер. Құлпынайды біз осы жүйемен қоректендіреміз. Міне осындай тамызғылар бар. Осылай арқылы жемізге су барады. Сағатына 2 литрде су ішеді. Біз күнінен бірнеше рет суарамыз. Одан кейін құлпынайдың бой көтеруіне керекті материалды заттарды да осындай тамызғылар арқылы беріп отырамыз. Құлпынай үшін олар өте маңызды, жақсы боялып өседі. Минералды заттар дегенде олар кәдімгі тыңайтқыштар ғой. Атап айтсақ, фосфор, калий дегендер. Бұдан бөлек микроэлементтер де бар. Биылдан бастап қосымша пайдалы бактерияларында беріп тұруды жоспарлап отырмыз. Бұл да маңызды дүние. Осындай пайдалы бактериялар құлпынайды түрлі аурулардан қорғайды. Дәлірек айтсақ, жемістің тамыр жүйесін сақтауда мұндай бактериялардың пайдасы орасан. Бұл жерде енді Светлана сізде көріп отқанымыздай қияр емес, құлпынайға да ұқсамайды. Жуау деймін шамасы, жуа секілді. Пияз, көк пияз. Да, в этой теплице мы выращиваем, используем двухъярусную систему выращивания. Я, бұл жылыжайда қос ярус жүйесімен өсіру технологиясын іске асырып отырмыз. Бірнеше астыңғы қатарда бізде көк пияз. Дәлірек айтсақ, батум дейтін пияз. Ал мына жағында басты пияз егеміз. Кейін піскен соң басын кесіп тастап, орап, садылымға шығарамыз. Ал мына көріп жоғарыдағы екінші қатары құлпынай үшін сақталған. Жаңа бірінші жылыжайдағы құлпынайларды өскен соң осында әкеліп отырғызамыз. Ана жақтың әкелген құлпынай сабақтары небәрі 5 сантиметр болады. Кішкентай кезінен алып келіп осы жерге отырғызамыз. Қазір құлпынайға дайындалып отырған орындарды суарып, ылғалдандырып қойдық. Қажетті жұмыстың барлығы ретімен істелуде. Барлығы дайын десе де болады. Пияз туралы айтсақ, былтыр 15 тонна өнім өндіріп жинап алған болатынбыз.
Ал быйыл одан әлде қайда жоғарғы өнім аламыз деп жоспарлап отырмыз. Себебі быйыл біз ерте пісетін пияз егіп, жақсы өнім алудан үміт етіп отырмыз. Былтыр ерте пісетін пияз болмаған. Быйыл бар. Ерте пісіп жетілсе, сатылымға шыға береді. Барлығы ойдағыдай болса, 20 мың тоннадан астам өнім алып қалармыз деген сенім бар. Көреміз ғой енді. Жиналған көп пиязды негізінен Талдықорған қаласына, аудан аумағына, оның ішінде Балтық би кентіне жібереміз. Сондай-ақ басқа да аудандарға, Текелі қаласына сатылымға шығарамыз. Негізі тұтынушылар осылар, көтерме сауда нүктелері арқылы кете береді. Біздегі негізгі мәселе қандай? Ол әрине электр жарығының қымбаттығы. Мәселен, бұрын электр қуатын бізге пилотты режимде 3 тариф жүйесімен беретін еді. Күндіз орташа тариф, кешкі уақытта жоғары, ал түнде арзан бағада тұтынатын еді электр жарығын. Мұндай жеңілдіктің көп көмегі тиді. Осының арқасында шығынымыз көп болған жоқ. Өнім өзіндік құнын ақтайтын. Бір өкініштісі, кейін бұл тарифті алып тастады. Өзін-өзі ақтамайды дейді. Үш деңгейлі тариф жүйесінің кімге тиімсіз болғаны белгісіз. Бізге ол өте тиімді болып еді. Барлық өндірушілер үшін қолайлы болған. Өкініштісі әрине, бізде қол қусырып отырғамыз жоқ. Қазақстанның жылыжай қауымдастығының атынан экономикалық министрлігіне, ауыл шаруашылығы министрлігіне де хат жазған болатынбыз. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге электр жарығын төмен бағамен берсе, немесе баяғы үш тарифтік жүйені қайтарса деген өтініш тілекті жеткіздік. Өйткені электр қуатының қымбаттығынан жылыжай шаруашылығы ақсап тұр. Қосымша жарықтандыруға қол жеткізе алмай отырған жайымыз бар. Себебі электр бағасы қымбат. Бізге тиімді тариф жүйесінің қайтаруды сұраймыз. Ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің мұң-мұқтажын ескеретін уақыт жетті. Мен түсінемін, әрине, қазір барлығы дамып келеді. Ақпараттық технологиялар жетілуде. Түрлі гранттар бөлініп жатыр. Бірақ жейтін ештеңеміз қалмаса, олардан не пайда? Адам үшін технологиядан не қайран? Басқасын айтпай-ақ қояйын. Ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерін тым болмаса, осы электр жарығының бағасын қолжетімді жасап беру секілді дүниелерді қолдаса деген тілек бізде. Бізде жаңағы күндік аймақтық тариф болған, осы кешкі тариф, бөлек тариф болатын, күндізді тариф бөлек болатын. Өкінішті орай 2019 жылы бастап, ол жалпы күшін жойған болатын осы деңгей тариф бойынша. Қазір бірақ ауыл шаруашылық пен айналысыватқан кәсіпкерлер, нан шығаратындар, азық түлік шығаратындар тауарларына жалпы кесілген тарифтер қолданысыватыр, қолданылады. Сол нетсе осы 19 тауардың ішіне кіреді осы министр. Сауда интеграция министрлігі бекіткен жаңағы 19 тауарлар бар. Сол жерде жаңағы каждый өзіге кәсіпкер өзінің құқығы бар. Жаңағы біздің ана Жетісу энерготрейд деген жауы біздің компаниямыз бар. Сол жерде жүктесе, олар жаңағы кішкене түсірілген тарифтер енгізіп береді. Өткенде ауыл партия фракциясының бір сұрақтар түскен болатын бізге. Оны біз жан жақта пысықтап қарап, енді қазір біз жоғарылық органымызға ұсыныс жіберген болатын. Болашақта мен ойлаймын осы теплица кәсіпкерлерге осы арзатылған бір тариф болады деп ойлаймын. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік біздің қаламызды, облыс орталығын, аудан қалаларды абаттандыруға да атсалысады, гүлдендіреді. Ампелді гүлдер деп аталады, міне, көріп отырғандарыңыздай. Бұл гүлдер нағыз қалалардың, аудандардың орталық саябақтары, парктерін, скверлерін гүлдендіретін міне осы гүлдер екен. Осыны абаттандыруға да осы гүлдерді пайдаланады. Шамамен 15-тен астам гүлдің түрін өсіреді екен жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Естественно, когда мы начинали, это были сложные времена, да, не все сразу, то есть нет такого, чтобы сразу у тебя там куча денег, да, вывалилось.
Біз бастаған кезде жылыжайымыздың жағдайы мұндай емес еді әрине. Бірден табысқа жеттік десек, өтірік болар. Бар күшімізді қолда бар осы шаруашылыққа салдық қой. Ол қазір қой. Жұмысшы жалдап, қолымыз ұзарып отырғаны. Ол кезде күйеуім екеуіміз жеңді тіріп жіберіп, барлық жұмысқа араласып кете бердіміз. Пияз, көкөністің барлығын өз қолымызбен отырғызып, таңнан кешке дейін осы жерде жүрдік. Жалғыз көмекшіміз ғана болды. Өзіміз отырғызып, егіп, өсіріп, оны базарға апарып сататынбыз. Қазір көтерме бағада өткізсек, бұрын күні бойы тұрып саттық. Қысқасы, барлық машақатын көрдік жылыжай шаруашылығының. Қазір сіз тұрған жерде су басып жататын. Өйткені жылыжайдың астында жерасты сулары бар. Көктем сайын су көтеріліп, есімізді шығаратын. Мына астымыздағы жайлы бетон қабаттары ол кезде болған жоқ. Аяғымызға резеңке етік киіп жүретін едік. Уақыт өте келе жағдай оңала бастады. Тапқан табысым барлығын осы жылыжайға салып келеміз. Инфрақұрылымын дамытуға, жүйені толық автоматтандыруға күш салып отырмыз. Онсыз болмайды. Бұрынғыда қиналғымыз келмейді. Көрдік қой оны. Жұмысшыларымызға қолайлы жағдай жасағымыз келеді. Өнім алу үшін адам күшін мейлінше азырақ пайдаланатындай дәрежеге жетуді көздейміз. Жылыжай шаруашылығы бұдан арыда өз жұмысын жандандырмақ. Озық технологиялармен жарақтандырылған агроқұрылымның басты мақсаты азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ете отырып, дамудың даңғыл жолына түсу.